Солтүстік Қазақстан облысында ауыл аманаты бағдарламасы аясында 236 жеңілдетілген несие берілген. Бұл мақсатқа қазынадан 2 миллиардқа жуық қаржы бөлінді. Ауылдықтар мемлекеттің қолдауымен жеке кәсібін ашып, шаруасын дөңгелетіп отыр. Премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова өңірде бағдарламаның жүзеге асу барысымен танысты. Ауыл аманаты бағдарламасымен берілетін 2,5% жеңілдетілген несие және ыңғайлы кредиттік каникул жүздеген тұрғынның кедергісіз кәсіп бастауына мүмкіндік берді. Қызылжар ауданында тұратын Сатыбалдиндер отбасы да тәуекел етіп, үйін кепілдікке қойып, 8 миллион теңге несие алды. Сөйтіп, зейнет демалысындағы әскери мен ветеринар маман бір жыл бұрын кәсібін бастады. Қазір 800 тауықтың жұмыртқасын сатып, күнделікті табыс табады. Зейнеткерлер мен мүгедектігі бар жандардың үйіне жеткізіп береді. В залог поставили свой дом. Кепілдікке үйімізді қойдық, несие берді. Өзім құш шаруашылығы бойынша ветеринармын. Несиеге берілген ақшаға басында 500 тауық сатып алғанбыз. Тапсырыспен 5 тор жасаттық. Қажетті жабдықтарды алдық. Қаражаттың 20%-ын жем алуға жұмсадық. Ерлі зайыпты кәсіпкерлер қарызды мерзімінен бұрын төлеп, тағы да несие алу жоспарлайды. Бұл жолы инкубатор сатып алып, кәсіпті кеңейтуді көздеп отыр. Категория 550, потом отборка идет около 600 тенге, 580-600 тенге, и самая крупная 650 тенге. Магазинов сейчас 670, первая категория. Былтыр Қызылжар ауданында ауыл аманаты бағдарламасымен 45 шағын және орта бизнес нысан ашылды. Бұл мақсатқа 398 миллион теңге бөлін. Ал көршілес Есіл ауданында 2023 жылы 14 шағын кәсіпкерлік нысанын дамытуға 91 миллион теңге берілген. Қаржының басым бөлігі мал шаруашылығын дамытуға жұмсалды. Зейнет демалысына шыққаннан кейін Жомарт Шамшуменов қосалқы шаруашылығын үлкен фермаға айналдыру үшін 8 миллион 600 мың теңге жеңілдетілген несие алған. Болашақта кәсібін кеңейтіп, асыл тұқым мал басын көбейткісі келеді. 8 бас семендальский тайша келдім. Молочный направление племенных 24 бас ұрғашы тоқта келдім. Идлибаевский породой 2 бас қошқара келдім. Оны бәрін племенной статустен бәрі осы солтүстік қазақтарының туыдарынан алдым. Өңір кәсіпкерлері әлеуметтік жауапкершілікті де сезінеді. Мысалы, Явленка ауылындағы Наубайхана ауданның біраз бөлігін арзан нанмен қамтамасыз етіп отыр. Кәсіп иесі жергілікті диірмен басшысымен арнайы меморандум отырған. Кәсіпорын жылына 360 тонна бірінші сұрыптағы ұн шығарады. Ұнның келісі 120 теңгеден. Не в убытке же от того, что даете по такой цене? Конечно. Самое главное. Но мы здесь живем. Я правильно? Наубайхана күнне 3000 бөлке нан пісіреді. Аудандағы шағын орталықтар, аурухана, балабақшалар мен мектептерді әлеуметтік нанмен қамтамасыз етеді. Получаем муку по 30 тонн в месяц. Айына 30 тонна ұн аламыз. Бағасы арзандатылған, яғни бір келісі 120 теңге. Әлеуметтік нанды жеткізу қызметі де бар. Ауданның 80%-ын нанмен қамтып отырмыз. Әлеуметтік нан бағасы 110 теңге болса, коммерциялық бағамыз 150 теңге. Тамара Дүйсенова аудан және ауыл әкімдерімен жиналыс өткізіп, нақты тапсырмалар берді. Кәсібін жаңадан бастағандар өнімін кедергісіз сату үшін жергілікті жерде жағдай жасау керектігін айтты. Бұл орайда ауыл әкімдерінің де жауапкершілігі жоғары болуы тиіс. Вице-премьер ауылдықтардың өмір сапасын арттыру мақсатында жергілікті әкімдер халықты мемлекеттік бағдарламалармен таныстырып, ақпараттық жұмысты күшейту қажеттігіне тоқталды. Ақсәуле Байменшина, Наталья Волкова, Солтүстік Қазақстан облысынан 24 KZ.